Ассаламу алейкум, Аркажорты, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Су апатына ұшыраған Көкпекті кентінде облыс әкімі тұрғындармен кездесті. Будем через суд взыскивать тех виновных, кто причинил ущерб. Это закон. Қарағандыда қатты жел ғимараттың шатырын жұлып әкетті. Енді құдай біледі, әлі мына біздің қолына кезде ашық болған жеріміздің бәрінше енді ешқандай неже болған жоқ сияқты. Шаһарымыздың атқамінерлері қаланың тыныштығына кедергі келтіретін жазғы кафелерді бұзуын бастады. Сегодня мы производим снос летнего кафе «Девачан». Владельцем данного земельного участка ранее являлся ПК «Акбура». Срок аренды истек в 2011 году. Су апатына ұшыраған Көкпекті кентінде облыс әкімі тұрғындармен кездесіп, тұруға жарамсыз 51 үйдің алдағы жағдайымен су астында қалған техникаларды қалай өтейтіндіктерін баяндады. Кездесуде жиналғандардың арасында наразылық білдіргендер де болды. Тіптен жергілікті әкімнің жұмысына қанағаттанбайтындарын айтып шағымдары да болды. Толығырақ кездесуге барып қайтқан тілші бейне материалында. Үш ұйықтаса түсіне кірмейтін қиын күндердің болғанына бүгін 23 күн толып отыр. Көкпекті тұрғындарының қайғысы мен мұңына ортақтасқан облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жергілікті халыққа материалдық көмектің шығыны облыстық бюджеттің қорынан және кәсіпкерлер палатасы тарапынан берілетін ақшалай жәрдемдердің арқасында орын толтыратындығын сөзге тиек етті. Сонымен бірге әкім заң бойынша кінәлілер келтірілген шығынды өтейтіндігін айтты. Мы на такие случаи имеем свой резерв. Согласно закону, 2% от бюджета мы всегда предусматриваем это чрезвычайное происшествие. Есть вторая статья, где мы все вместе работаем, начиная от меня, пополнение от фонда. Я веду работу со всеми крупными предприятиями, чтобы помогать. Та часть, которая возмещаться будет с фонда, это понятно, они безвозвратные. Но мы так же, как и вы, ту часть, которую с бюджета, с резерва будем сейчас вам как материальную помощь давать, мы эти деньги потом также будем через суд взыскивать с тех виновных, кто причинил ущерб. Это закон. Облыс әкімдігі бірінші күннен қол үшін беруден тайынбады. Атап айтқанда 62 адамнан тұратын 14 жанұя уақытша жатақханаларға орналастырылды. Ал кішкентай бүлдіршіндері бар 51 адамнан құралған 10 отбасыға үйлері жөнделгенше қаладағы жалдамалы пәтерлер берілді. Тағы 21 адамның проблемалары қарастырылды. Несие мәселесі де бейжай қалған жоқ. Мы вам отсрочку на 4 месяца по ТЭО банку решили. Кредит ваш перевели с долларового на тенговый, дальше продлили платеж погашения еще на 2 года, кредит ваш, вот микрокредитной организации, на 6 месяцев, списали проценты, которые на сегодняшний день есть. И палата предпринимателей нашей области сумму основного долга 400 тысяч тенге за вас она списала. Тұрғындарда әкімнің ел алдында сөз алып, атқарылып жатқан істері мен еңбектерін бағалап, өз ризашылықтарын білдірді. Бірінші күннен бастап осы біздің жанымыздан кеткен жоқ, шыққан жоқ. Районный акимат өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Біздің сельский акимат та жақсы жұмыс жасап жатыр. Әкелген халықтың көмегін әрбір үйге таратып беріп жатыр. Енді оған рахметімізден басқа айтарымыз жоқ. Мен өзім айтайын дегенім, біздің малдарым бәрі суға кетіп өлді. Енді басымыз аман болсын, бірақ соның бәрін эпидокружениені тазалап, сол моментте тұрып малдың өліктерін жинап алып кетті ветслужба. Қорамызда дезинфекция жасады, одан кейін малымызды әкеп қорамызға кіргізіп берді. Облыс басшысының айтуынша, мамыр айының аяғынан бастап Көкпектіде 51 үйдің іргетасы қайта көтеріліп, 167 үйдің жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Жаңа оқу жылының басталуына дейін ол қайта қалпына келеді деп жоспарлануда. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда қатты жел ғимараттың шатырын жұлып әкетті. Секундына 15 метр және одан да жоғары жылдамдықта ұйытқып соққан күшті жел мейрамхананың шатырын қиратқан. Қуанышқа орай зардап шеккендер жоқ.
Соңғы күндері қатал мінез танытқан күн райы қарағандылықтарды әбігерге салды. Бүгін қатты желден Кеншілер шаһарының Ермеков көшесі бойында орналасқан мейрамхана шатырсыз қалды. Желдің екпініне шыдас бермеген шатырдың жалпы көлемі 400 шаршы метрді құрапты. Оқиға орнына құтқарушылар дереу жетіпті. Абырой болғанда қаза тапқандар мен зардап шеккендер жоқ. Тек куәгерлердің айтуынша қатты дауыл салдарынан жеңіл автокөлік темір шатырдың астында қалған. Жұмысты бастап кеткен жауаптылар алдағы бірнеше күнде шатырдың қалпына келдіретіндеріне сендірді. Әзірге кеткен шығын саны белгісіз. Соңғы аптада Қарағанды қаласында болған қатты желдің салдарынан тіркелген бұл бірінші келеңсіз оқиға көрінеді. Енді құдай біледі, әлі мына біздің тұрған кезде ашық болған жеріміздің бәрінше енді ешқандай не болған жоқ сияқты енді. Ары қарай енді көреміз енді. Бұлай енді көріп тұрсыздар ғой енді. Ары қарай енді білмеймін, қазір ары қарай бәрін қараймыз, содан көрінеді бәрі. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Шахарымыздың атқамінерлері қаланың тыныштығына кедергі келтіретін жазғы кафелерді бұзуын бастады. Шенділердің қарамағына Нұркен Абдыров көшесінде орналасқан Девачан жазғы ойын сауық орын әлінді. Бір жылдан бері қызметін жалғастырып келген кафе жергілікті тұрғындардың түнгі ұйқысын бұзған көрінеді. Бұдан басқа аталмыш нысанның жерді жалға алу уақытының таусылғанына да біраз уақыт болыпты. Оны бұзуға арнайы техникаларда келген, сонымен бірге әкімшіліктегілер аталмыш сауық орны Қарағанды құрылыс территориясының ережелеріне де қарсы келетінін айтты. Сегодня мы производим снос летнего кафе Девачан. Бүгін Девачан жазғы кафесін құлатып жатырмыз. Бұның бұрынғы қожайындары Ақбұра ұжымы болатын. Оларға жалға беру уақыты 2001 жылы біткен. Содан кейін жер қатынасы бөлімі оларды сотқа берді. Жаңа жалға беру бірнеше ережелерге сай келмейді. Наурыздың 31 күні су тасқынынан зардап шеккен қаламыздың жұмысшы ауылына көмек берілуде. Қарағанды қаласының әкімшілігі шаһарымыздағы кәсіпкерлердің демеушілігімен 8 үйге сатып алынған 22 тұрмыстық техникасы жеткізілді. Оның ішінде тоңазытқыш, теледидар және тағы басқа да заттар бар. Барлығының жалпы сомасы 900 мың теңге көрінеді. Ал қалған электр құрылғылардың шығынын шенеуліктер мамырдың біріне дейін өтеуді жоспарлап отыр. Қарағанды қаласы әкімінің қолдауымен кәсіпкерлер су тасқынына душар болған жұмысшы ауылының халқына қолдан келген бар көмегін жасауда. Тас түскен жеріне ауыр болса да, көпшіліктің жәрдемі табиғат апатына ұшыраған тұрғындардың жағдайын едәуір көтеріп тастағандай. Сондай тұрғынның бірі көпбалалы ана Сақып Жамал апайдың отбасына плазмалық теледидар берілді. Бұл алланың жіберген бір сынағы ғой. Осы сынаққа көну керек халық. Менің айтарым көп рахмет, осылай көмектесіп біздің жағдайымыз осылай болғанға. Фундаменттен төмен жоғары 30-40 сантиметрдей алыпты. Сонда жермен санағанда 70 сантиметрдей су алыпты ғой.
көп түкірсе көл деген дана халқымыз түрлі қиындықтан әрқашан бірлесіп шығуға үндеген. Қайғыны бөлісе азаятын ұққан кәсіпкерлер де ағайынның басына түскен ауыртпалықты бірлесіп көтеруде. Гүлжазира Құсайынованың да сол табиғат апатының салдарынан бірнеше тұрмыстық техникасы бүлінген. Қалалық кәсіпкерлік бөлімі шығынды есептеп, бұзылған заттарының орнын толтырды. Міне кәсіпорындардан бізге осындай заттарымызды әкеп беріп атыр, бүлініп қалған. Сол кісілерге үлкен рахмет. Алғысымызды айтамыз. Қуанып атырмыз. Мына нелерді, товарларды бөлген кәсіпорындарға, кәсіпкерлерге, оларға да үлкен-үлкен алғысымызды айтамыз. Көптен көп рахмет. Жалпы қызыл судың астында қалған 22 үйдің істен шыққан тұрмыстық заттарын есептегенде 2 миллионды жуықтаған. Соның жартысы таратылып, жартысы алдағы аптада жеткізілмек. Мұнда қаламыздағы кәсіпкерлер, шағын және орта бизнес өкілдері, сауда орындарының иелері барынша атсалысты. Ешкімді далада қалдырмаймыз дейді қалалық кәсіпкерлік бөлімінің жетекшісі Абзал Рахымбаев. Бүгінгі күні қала кәсіпкерлері тарапынан гуманитарлық көмек ретінде көрсетіліп жатыр. Аталған 22 үйдің 8 үйіне 22 бірлік тұрмыстық техника жеткізіліп отыр. Бұл жалпы техникалардың жалпы бағасы 1 миллионға жуық құрайды. Қарағандының айналасында болған табиғат апаттары ешкімге оңай тиген жоқ. Әкімшілік құлаған үйлерді тұрғызып, кейбіріне жөндеу жұмыстарын жүргізбек. Ал басқаларына қажетті жәрдем беріледі. Осынау қиындыққа тап болған жандарға қол ұшын созып, жұдырықтай жұмылып жұрт болып іске кірсе, енді аз уақытта сәулетті ауыл, дәулетті отбасыларын айналмақ. Жаңабек Нарф, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Балалар үйлерінің түлектерінің бейімделу барысындағы туындайтын маңызды әлеуметтік мәселелерді талқылау негізінде дөңгелек үстел өтті. Облыстық жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқарма қолға алған шараға облыс көлемінде бірнеше мекеме басшылар қатысты. Әлеуметтік бейімделу қызметімен анықталған балалар үйлері түлектерінің бейімделу барысындағы туындайтын мәселелеріне назар аудару бүгінгі отырыстың басты тақырыбы болды. Теміртау, Шахтинск, Осакаров өңірінен 30-ға жуық сала мамандары қатысты. Әсем Кенжебаева шараның өткізілу мақсатын былайша түсіндірді. Это оказание помощи выпускникам детских домов в вопросах трудоустройства, в вопросах оказания постановки в очередь на жилье, оформление документов, составление заявлений, оказание психологической помощи, поддержки в решении их личных и профессиональных проблем. Жиналған қонақтар балалар үйінде тәрбиеленген түлектердің әрі қарай табысты әлеуметтенуін қамтамасыз етуге қажетті дайындықты да ортаға салды. Жұмыспен қамту орталығы басшылары да өз кезектерінде көмектің болатынын жеткізді. Теміртау қаласынан келген Мария Сағанаева қарамағындағы Ақниет жеткіншектер үйінің басшысы. Айтуынша, заман талабына сай жұмыс атқарып жатқан мекемеге келемін деушілерге әрдайым есігіміз ашық дейді. Жағдай қиын балалардың келешегі үшін қамдану отан алдындағы баршамыздың парызымыз. Жастайынан ауыр азаптың арнасынан аса алмай келе жатқандардың болашағы кімді болмасын ойланбай қоймасаң, соларға арналған жиынның мақсаты мен міндеті өз шешімін таба берсін. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Шаһарымызда 772 азамат жұмыссыздар қатарында тіркеуде тұр. Бұл ресми көрсеткіш. Жұмыссыздыққа жол бермеу мақсатында қалалық әкімдігі бос жұмыс орындар жәрмеңкесін ұйымдастырды. Онда жалпы 230 маман іздеуші кәсіпорынның 62-сі шығып, 2000-нан астам қызмет ұсынды. Қуаныштысы сол, жәрмеңкеге мүгедектер мен балалар үйінің тәрбиеленушілері арнайы шақырту алған. Тақырыпты толығырақ Гүлназия Мирханқызы баяндасын. Жұмыс берушілер мен іздеуші жұрттың арасында тікелей байланыс орнатқан жәрмеңкеге 62 мекеме қатысты. Қаламызда дәрігер, заңгер, экономика саласын оқып бітіргендер жұмыс тапшы дейді. Ал 230 кәсіпорыннан 2000 бос жұмыс орны ұсынылса да, дәл сол сұранысқа ие мамандықтар оның 5% ғана құрап отыр. Ал біліктілікті талап ететіндер 11%. Қалған 84-і орта білімді техника саласына бағытталған. Десе де, ине шаншыр жер болмаған жәрмеңкеде бүгін 7 мекеме тек мүгедектерге 31 лауазымды қарастырыпты. Баса маңызды бөлігі бұл нақты топтарға арналған. Сонымен қатар мүгедектер
жеке шақырылып, каждый мүгедек, әрбір мүгедек осы жәрменкеге. Бүгін 7 мекеме тек қана сол мүгедектерді жұмысқа қабылдауға 31 бос жұмыс орын дайындық. Бүгін осы жәрменкеде жұмыс орын аластырылуда. Сол 30-дың бірі өзіне бұйырады деп үмітін арқалап келген Нұрсұлтан Шахин. Бірінші топ мүгедегі 2013 жылы заңгер мамандығында диплом алыпты. Жасы 25-ке келсе де еш мекемеге түйіндемем сәйкес келмей ақ қойды дейді. Өйткені азаматтың қызмет өтілі жоқ көрінеді. Аталмыш жәрмеңкеден жұмыс табамын деген сенімде. Енді осы бүгінгі есті отыра ярмар жәрмеңкеге келіп, енді бір нәрсе өзіме ыңғайлы, өзіме бір келетін сондай бір жұмыс бар деп сол үшін келмейді. Мүгедектер мен балалар үйінің тәрбиеленушілерінен бөлек қызу базарға бас бостандығы шектеулі жандар да келіпті. Олар қылмыстық атқару жүйесі инспекциясының тіркеуінде тұрған азаматтар. Бұл аталған санаттағы тұлғалар уақытылы еңбекпен араласса, бұзақылыққа бой алдырмауы анық дейді полиция қызметкерлері. Жұмыс түрлері әртүрлі. Енді мұнда біздің өзіміздің арамызда сотталғандардың ішінде жоғары білімдері де бар, жұмысқа тұра алмай жүргендер де бар. Оның ішінде жақсы-жақсы мынау жұмыстар тізімде болса, олар енді әрине ол жұмысқа тұруға лайықты болып саналады. Сонымен қатар іс-шарада заңгерлік кеңестер беріліп, мүгедектердің қолтаңбалы шығармашылық көрмесі ұйымдастырылды. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Шахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесіне арналған шаралар шаһарымызда бүгіннен басталды. Ең бірінші болып аталмыш мейрамды Гиппократ емханасының қызметкерлері атап өтті. Орталықта еңбек ететін ақхалаттылар өз ұлттарының өнерін, киімін, ұлттық тағамдарын көрермен алдына паш етті. Гиппократ емханалар женісінде 10-нан аса ұлт өкілдерінен жиналған 60-ге жуық адам қызмет атқарады екен. Өзге ұлт өкілдері халықтар достастығы мерекесін орай бірнеше командаларға бөлініп, жеңіс үшін таласты. Өз өнерлерін, киімдерін, тағамдарын көрсетіп, әділ қазылар алқасының 10 бағасын алуға тырысты. Вот уже на протяжении 10 с лишним лет мы существуем. Біз 10 жыл бойы өз қызметімізді атқарып келеміз. 2010 жылдың қазанында біздің қатарымыз өсті. 150 қызметкердің саны 600-ға дейін өсті. Осыған орай арнайы кештер мен концерттік бағдарламаларды ұйымдастыруды жөн көрдік. Жаңа жылдан кейін екінші мереке халықтар достығы мейрамы. Бұл мерекеде өзбек ұлты өз палауларын әкелсе, беларустар картоп тағамынан жасалған астарымен көзге түсті. Көкпірінің ұрпағы қазақтар болса, жал жая, бес бармағын, ұлттық сусыны қымызын көрсетіп, көрермендер көз айымын айналды. Біз міне Гиппократ клиникасы сол мейрамға қарсы мейрамға арнап шара ұйымдастырып жатырмыз. Міне біз өзіміздің реанимация бөлімі, опера блок, хиз кабинет, барокамера, сол қазақ ұлттық тағамдарын дайындап, міне біздің қазақ ұлттық тағамдары қазы қарта, жал жая, қымызымыз бар, бауырсағымыз. Шараны ұйымдастырушылар осындай жарыстарды әр мерекелерде өткізіп, ұлтаралық достықты нығайтамыз деуде. Талғат Халиұлы, Ғабиден Құрышбек, Берні Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күніне келіп түскен жаңалықтардың реті осында. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.